Сәлеметсіз бе, қымбатты оқушылар. Сіздің назарыңызға электр техника және электр жетек пәні бойынша цикл лекциясы назарыңызға аударылады. Бұл лекцияны дайындаған энергетик жүйелер кафедрасының аға оқытушы Бакижанов Газиз Иман Мединович. Бұл пәннің мақсаты. Пәнді оқыту мақсаты болашақ мамандарының энергия, электр, механикалық түрлендіру процестерінің электр және магнит тізбектеріндегі орнатылған оқып меңгеру, тұрақты және айнымалы топтың электр машинасы негізгі сипаттамасы және әсерлік принциптерін біліп алып, жоғарылы квалификациялы специалист дайындау. Ол үшін сіздер ең біріншіден электр техниканы білуіңіз керек. Оның элементтерін, оның заңдарын есепті үйренуіңіз керек. Сонымен біз бірінші лекцияны осымен бастаймыз. Бұны оқу үшін сіздердің алдыңызда негізгі әдебиеттер тізімі. Оның ішінде бірінші Ахметов Ахметова Кабакова электротехника оқулық Астана Ақмола полиграфия жауапкершілігі шектеулі қоғамы шығарған 2010 жылы, екінші Иманов и басқалар лабораторный практикум по электротехнике электрической цепи Қарағанды КГТУ 2010 жылы. Шикозатки Немцов, электротехника, Москва, Академия, Шығарған, 2005 жылы. Төртші Моисеев Иманов, основа расчета электрических цепей, учебное пособие, КГТУ, Қарағанды, 2019 жылы. Келесі Мұхитов, электротехника, оқулық, екінші басылымы, Астана, Фолиант, издательство «Фолиант» 2012 жылы. Алтыншы Надиров, электротехника және электроника негіздері. Ол да оқу құралы, оны жазған авторлары Надиров, Балабатыров, Ғали, басқалар. Алматы бастау баспасы 2012 жылы. Жетінші Исаханов, электр жетегі. Кітап Алматыда шығарылған 2013 жылы. Кацман, электрический привод. Москва, Академия 2008 жылы. Ключев, теория электропривода. Москва, Энергоатом издатель 2008 жылы. Осы кітаптар біздің кітапханада бар, сонымен оны алып пайдалануға болады. Енді ең бірінші тақырыбымыз тұрақты топтың сызықты электрлік тізбектері. Жаңағы айтылған мақсатын жету үшін біз осы ең басынан бастаймыз. Біріншіден біз танысып алайық, не электр зарядтармен, сосын потенциал деген түсінікпен, электр ток түсінікпен, кедермен, өткізгіштік жаңа кернеумен электр қорғату күші, сондай терминдерін сіздерге белгілі болсын. Ол әрбір электро оқитындарға бәріне керек терминдері. Сонымен содан енді бірінші тақырыпты біз бірнеше бөлмеге бөліп едік. Енді бірінші сол бөлмесі электрдің физикалық табиғаты, электр өріс пен тізбектің элементтер мен параметрлері. Осы бөлімнен біз бастаймыз. Сонымен бірінші параграфымыз электр зарядтар. Физикадан белгілі барлығы физикалық денелері мен заттар ең кішкентай көрінбейтін бөлшектерден молекулармен құрылған. Молекула бұдан да
Bundan da ısak, bölünbeyen bölşektermen, atomlarmen kurlaştıradı. Onu biz sizler mektepten okup çıktınızlar, onun bärin bilesizler. Sonmen onu tüsündürü üçin elektrondık teoriya boyunca kimikalık elementlerden periodikalık Менделеев кестесінің қай элементті алсақ та, оның атомының ішінде өте қалың ядросы, мінекей ядросы, және ядрын қоршап алған электрондық қабығы бар. Мынау бірінші суретте алюминий атомының моделі көрсетілген, сонымен мынау ядросы, мынау жаңағы электрондық қабығы. Ядро, элементарлык, элементарлык деген сөз, ең кішкентай, ең қарапайым, бұдан кіші, бұдан кішкентай ештеме жоқ. Ол бөлшектерден құрылған. 10 элементарлык зарядталған, плюс Е деген, мінекей плюс Е деген, мынау кішкентай дөңгелектер, осы, оны плюс Е зарядталған. Протон деп, протондар және заряды жоқ нейтрондар. Мінекей мынау бос дөңгелектер, бұл жаңағы нейтрондар. Сонымен мінекей плюс Е деген мынау протондар, мінекей мына нейтрондар көріндер ме? Мінекей мынау іштеме ішінде жоқ элементтер. Электрондық қабығында ядроның айналысында жеңіл элементарлық бөлшектер жылжиды. Оны электрондар деп атайды. Мінекей электрондарыңыз, мінекей үш жолын көрсетілген, біріншіден екі электроны бар, екінші дөңгелекте сегіз электрондар бар, соңғы дөңгелекте үш электрон біз көріп отырмыз. Бұның барлығы жылжиды. Ядроның маңайында жүреді осы электрондар. Олардың келесі элементарлық зарядталған. Минус Е олардың заряды. Протондардың және электрондардың саналары бірдей. Олай болса, атомда заряды жоқ. Бұлай қарасақ, мінекей мынаны бәрін санап алсақ, мынаның ішінде міне мынау жаңағы сыртқа жүрген 13 электронымыз бар. 2 плюс 8 плюс 3. Ол 13 болып шығады. Олай болса, мынау ядроның ішінде сол сияқты 13 протондар бар. Сол екі зарядтарды біз қоссақ, мінекей, мысалы алюминий атом заряды тең болады. 13 плюс Е ол ядроның заряды. Оған қоссақ, 13 минус Е бұл қабығын зарядтары. Сонда мынау скобкаларды, мынау жаңағы жақшаларды ашсақ, онда бұл 0 болып шығады. Сонымен атомның заряды жоқ, 0, 0-ге тең. Олай болса, жаңағы біз айтқандай, бұл ядрода, бұл атомда заряды жоқ екен. Онда сұраққа не деп айтуға болады? Онда зарядтар қайдан алынады? Электр бар ғой бізде. Олай болса, мінекей, жаңағы электрондық теория былай дейді. Егер атомға басқа элементарлық бөлшектер, бомбардировка, не электр өрісі, күшмен әрекет жасайтын болса, не затты жылытатын болса, атом қосымша энергияны қабылдайды. Артық энергия жұмсау үшін атом өзіндерін электрондарды жоғалтады, не қасында болған басқа электрондарды өзіне қарай
tartımaladı. Meneki mina atomdu biz misal mina janağı zattı kızdırsak onda mina atomdağı elektronlar kosumşa enerji aladı. Olay olsa olar burada bırından da çelirek rol etti. Olsun yemna yen şet şetinde bolgan elektronlar ket kaladı ki yoğul. Yemni ki mina kasında mina jürgen elektronlardı mina atom janağı enerjini enerjini jumsaw üçin mina elektronlar başka elektronlar tartıp aladı. Olay olsa mineki janağı mina ekeu mineki balans boldu. Он жане жане кері зарядтарга. А бирок мына осында жагдай болгондо онда бул баланс бузулады. Сонымен бул кезде электрондорду жоголткан атом он зарядталган ионга түрленеди. Электрондорду косуп алган атом теріс зарядталған ионға түрленеді. Зарядталмаған атомдары зарядталған бөлшектерге түрлендіру процесі атомдың ионизация деп атайды. Ионизация кезінде ешқандай атомға қосылмаған электрондарды бос электрон деп атайды. Электрондар деп атайды. Мысалы мінекей жаңағы ионизация процесі болғанда мынау үш не екеу не біреу атомды электрондар кетіп қалса онда олар бос электрондарды болып саналады. Келесі параграфтың жаңағы одан бұрынғы да айтқандай жаңағы зарядтарды өлшеу керек. Олай болса физикалық денеде сақталған электр санды электр заряд деп атайды. Зарядтың өлшем бірлігі кулон. Бір кулон ол 6.29 10-18 дәреже Е зарядталған сондай зарядқа тең екен. Бұл Си жүйе бойынша Си деген System International жаңағы жүйе белгілі жүйе өлшейтін физикалық сонымен осымен өлшейміз. Келесі параграфымыз. Электр өрісінің потенциал мен кернеу. Электрондық теория бойынша электрмен зарядталған дененің айналысында электр өрісі болу керек. Электр өрісі жалғыз ғана тәсілмен білдірінеді. Ол өрісінің ішінде болған зарядқа электр күшімен F электрлік ньютонмен өлшейтін әрекет жасайды. Физикадан белгілі күш энергиясыз болмайды ешқашанда. Олай болса электр өрісінің әрбір нүктесінде энергия болу керек. Бұны өлшеу үшін электр потенциал түсінікті кіргізеді. Потенциал чи вольтпен өлшейтін. Бірлік 10 зарядты электр өрісінің берілген нүктесінен потенциалы 0-ге тең. Чи 0-ге тең. Нүктеге көшілгенде өріс күштерінің жұмысымен анықталатын физикалық шама. Осы потенциалдың аты.
Elektr örüstegi iki nüktelerden potensialların ayırmasın kerneu U voltpen ölçütün deyip ataydı. U ten fi 1 minus fi 2. Sonmen örüstün 2 nüktesi olsa onun arasında yanağı potensialın ayırmaları var. Sol ayırmdı biz kerneu deyip ataymış. Келесі параграф электр ток. Электр өткізгіштің бойдау қимасына қараса, бізге қалай болса солай қимылдайтын молекулалар, атомдар, иондар және бос электрондар көрініп тұрады. Мінекей сіздің алдыңызда электр өткізгіштің бойдау қимасы суреті. Көрсетіп алайық, мінекей жаңағы бұны былай тіліп ұстасақ, онда мұның ішінде көрінетін. Мынау мінекей дөңгелегінің ештеме жоқ. Бұл не атомлар, не молекулалар. Жаңағы плюс 10 зарядталған плюс ион деп қойған бұл жаңағы біз айтқандай 10 иондар, 10 зарядталған ион. Минус деп қойған мінекей міне минустары. Минуспен қойылған бұл не теріс зарядталған иондар, не бос электрондар. Олардың да зарядтары минус е, минус элементарлық зарядталған бос электрондар. Өткізгіш электр өріске орнатқанда екі шетінен арасындағы потенциалдың айырымы кернеу у пайда болады. Мінекей плюс мен минус деп қойылған мынау арасындағы жаңағы кернеу пайда болады. Жоғары потенциалды плюс, төменгі потенциалды минус деп атаймыз. Енді өрістің электр күш әрекетмен F электрлік теріс зарядталған электрондар мен иондар жоғары потенциал жаққа плюс және 10 зарядталған иондар төменгі потенциал жаққа жүру бастайды. Мінекей мынау плюс пен минус болса, онда минустарды мынау плюс тартады. Тартқанда мынаның ішіндегі ол жаңағы теріс зарядталған иондар мен бос электрондар сол жаққа жүру бастайды. Ал жаңағы плюс ион деп қойғанымыз, ол 10 зарядталған иондары минусқа тартылады. Сонымен олар 10 жаққа жүрісті бастайды. Одан бұрын бұлар барлығы жаңағы электр өріс болмаса, онда қалай болса солай жылжитын бұл бөлшектер. Олай болса мінекей таңбасы бір зарядтардың бір жаққа қимыл қозғалысын электр ток деп атайды. 10 зарядталған бөлшектердің қимыл қозғалыс бағыты токтың бағыты деп саналады. Мысалы, мынау кезде мінекей 10 зарядталған иондар 10 жаққа жүретін болса, онда токтың бағыты сонымен сәйкес 10 жаққа ток жылжиды екен. Токтың көлеміне баға беру үшін токтың күші и ампермен өлшейтіні түсінігі бар. Егер өткізгіштің көлденең қимасынан бір секунд уақытында бір
кулон заряды өтетін болса, онда токтың күші амперге тең. 1 ампер тең 1 кулон 1 секундқа бөлінеді. Уақыт ағылу мен бағытты және күші өзгермейтін токты тұрақты ток деп атайды. Олай болса, оның күші и констант. Констант деген ол өзгермейтін мәні. Уақыт ағылу мен бағыты не күші өзгеретін токты айнымалы ток деп атайды. Олай болса, біз жаңағы токтың күшін вария деп жазамыз. Тем варияға. Вария деген вариация деген сөз латинше аударсақ, сонымен бұл өзгеретін тобы, айнымалы ток деп атаймыз. Электр машиналардың, өлшейтін приборлардың, басқа электр жабдықтардың орамалары мен сымдары металдан жасалады. Мысалы, алюминийден, мыстан. Металл қатты материал болған кейін, оның ішінде қозғалыс жасайтындар тек қана бос электрондар. Басқа бөлшектер бұнда қозғалыс жасай алмайды. Сондықтан электр ток ол теріс зарядталған бөлшектердің электрондардың қозғалысы. Вот соны түсіну керек. Сонымен мінекей электр ток дегеніміз ол міне тек қана бос электрондар жүретін металдың ішінде. Сол электр ток жаңағы электрондардың ағыны. Электрондардың ағыны бұл электр ток деп аталады. Келесі параграфтың аты кедер мен өткізгіштік. Өткізгіштен электр ток жүріп атқанда электрон ағыны жолда молекулар мен мінекей молекулар атомдар мынау біразы атомдар мінекей және иондармен кездеседі мінекей мына плюс иондармен кездеседі осы бөлшектермен электрон соғылғанда токтың біраз энергиясы жылу боп шығады да өткізгіштің ішінде таратылады оны қыздырып. Олай болса өткізгіш өтетін токқа электр кедергісін қарсылықты жасайды. Егер токтың күші бірдей болса ең қатты қызған өткізгіштің кедергісі R10-мен өлшейтін жоғары болады. Өткізгіштің екі шетіндегі арасында кернеуі 1 вольт болса, токтың күші өтетін токтың күші 1 ампер болса, онда нау өткізгіштің кедергісі Р 1 омға тен. Сонымен 1 ом тен 1 вольт 1 амперге бөлу. Кедергінің кері шамасын электр өткізгіштік Ж Сименспен өлшейтін деп атайды. Сонымен Ж тен 1 Р-ге бөлінеді. Кедергіні өткізгіштігі сұлбасын салғанда мемлекет стандартпен МС не ГОСТ деп орысшалап айтуға болады государственный стандарт бойынша тік бұрышпен көрсетіледі. Мінекей мынау жаңағы ГОСТпен салынған кедергіміз не Р не Ж деп түсіне қоямыз. Мынау екі арасындағы кіріс мен шығыста шығу
kıskaçlarının arasındaki mineki kemiği var. O bundan men ötetin, kederimden ötetin tok kışı i. Bunu registerge не айтымалы ток жағдайда түзбекте активтік кедергі деп атайды берді. Не регистр, не активтік кедергі. Келес парағымыз электр қозғалтқыш күш және энергия көздері. Екі араттас зарядталған денелері өткізгішпен қосылса, төртінші суретте өткізгіште тек ағылады, өткізгіште ток ағылады. Потенциалы жоғар 10 зарядталған денеден плюс, потенциалы төмен теріс зарядталған денеге минус. Фи 1-ден фи 2-ге дейін. Электрондар 10 заряд зарядталған денелерді өткізгішпен қосу потенциалы. Электрондар 10 зарядталған денеге көшкен сайын оның заряды мен потенциалы азаяды. Екіші дене оның заряды мен потенциалы фибр азаяды. Екінші дененің потенциалы фи 2 өседі. Екі потенциалы бірдей болып қалғанда фи 1 тен фи 2-ге кернеу жойылады да ток болмай қалады. Онда у 0-ге тен и и де 0-ге тең. Басқаша айтқанда, мынау мынаки бірінші денеден екінші денеге өтетін ток ол сонша уақыт ағыла береді, пока мынау фи 1, фи 2 бірдей болып қалмаса, сонда ғана бұл ток болмай қалады. Дегенмен электр қондырғылар жұмыс істеу кезде өткізгіште ток үздіксіз өту керек. Ол үшін кернеуді бір қалпы ұстап, электрондарды теріс зарядталған денеге қайтару қажет. Бұны орындату үшін тұйықталу тізбекті құрып, өткізгішті электр энергия көзіне қосу керек. Мынау сіздің алдыңыздарда жаңағы сол электр фонарьдың сұлбасы. Бұл тізбекті былай қарасақ, мінекей бірнеше элементтері бар. Жаңағы біз айтқанда мінекей мынау өткізгіштің өзі, мынау өткізгіш. Сосын оны жаңағына біз электр энергия көзіне қосуымыз керек. Мінекей мынау электр энергия көзіміз, мынау батарея түрінде мінекей алдымызда тұр. Сосын жаңағы көрсету үшін біз бұған жаңағы жүк саламыз. Жүктің орнына мінекей мынау электр лампа қосылған. Сонымен мінекей екі жаңағы батареяның екі қыспақтары бар. Содан бір қыспақтағы плюс деген қыспақтарынан екінші қыспаққа мінекей тоқ өтеді. Мынау электр лампасы оны пайдаланып жанады. Оның жаңағы жан энергиясы соған қосылады. Өткізгіштің ішінде минус е зарядталған электрондар электр көзінің потенциалы төмен қыспақтан мінекей мынау минус потенциалы жоғар қыспаққа плюс бағытталғанда
көзің ішінде мынау жаңағы сырттан мінекей мынау электрондардың жолы көзің ішінде электрондар қарама қарсы бағытталынады. Плюстен мінекей мына плюстен минуске. Мұндай табиғи қарсы зарядтардың жүрісті көздің ішінде қамтамасыз ететін электр қозғауыш күш ЭКЕ вольтпен өлшейтін аталады. ЭКЕ-ның көлемі қыспақтардың арасындағы кернеуге тең. У мысалы Е-ге тең. Сонымен біз мынау суретке қарасақ, мінекей У мен Е тең бір-біреуіне. Е дегеніміз жаңағы айтқандай электр қозғауыш күш. Оны көп кезде оны ЭКЕ деп қысқаша атаймыз. Ал енді Е вольтпен өлшейді. Сонымен мінекей мынау Е мәні оны мынау екі қыспақтардың арасындағы кернеуіне тең екен. Сонымен міне мынау У мен Е тұрақты болса, өзгермейтін болса, онда мынау арасындағы ток ол да тұрақты болып лампамыз үшін жана береді. Сонымен мінекей мынау жаңағы біз айтқандай мынау тұйықталған тізбек. Сонымен мынау тобын былай жүреді де мынау мінекей осындай мынау лампамыз осылай істейді, фонарикіміз осылай істейді екен. Гальваникалық элементтерде аккумулятор батареяның ішінде тұрақты электр қозғалтқыш күш туғызу үшін электр химикалық реакциялар пайдаланады. Оны біз жақсы білеміз, біз жаңағы батарейкаларды, аккумулятордарды көп жерге пайдаланамыз. Мысалы электронды сағаттың ішінде, мысалы сотовый телефондардың, мобильный телефондардың ішінде. Сондай көп нәрседе біз жаңағы батарейка дейміз, не аккумулятор дейміз, мысалы автомобиль ішінде. Сонымен бұлар тұрақты ток көздері болады, не тұрақты кернеу көзі болады. Ал электр машиналардың орамасында электр қозғалтқыш күш электромагниттік индукция құбылысы арқылы туады. Электромагниттік құбылысы деген ол жаңағы магнит өрісін ішінде өткізгіш жүргенде онда оның екі аяқпен бас мен аяқтардың ортасында электр қозғалтқыш күш туады. Соны электромагниттік индукция құбылысы деп аталады. Оның бірнеше сол электромагниттік индукция құрылысын оған терең оның бізге теориясын алып келген бұрынғы 19-шы ғасырда тұрған ғылымдар Фарадей, Майкл Фарадей, сосын Максвелл. Сол кісілер енді көп-көп жаңағы Ленц деген солар көп-көп ғылым жасаған
Көп еңбек жасаған, бұл үшін сонымен қазіргі қазір жағдайымыз осындай. Сонымен жаңағы электромагниттік құрылысын біз электромашинемен пайдаланамыз. Электромашине, сіздер білетін болсаңыз, оның екі бөлімі бар. Бірінші бөлімі қозғалмайтын бөлімі, оны біз статор деп атаймыз. Сол статордың ішінде айналатын ротор деген бөлмесі бар. Статор мен ротор, олар жаңағы спец магнит материалдан жасалған. Олай болса, олар жаңағы сердечник болып шығады, сонымен сол сердечікпен магнит ағыны жүреді. Сол магнит ағыны жаңағы электромашинаның орамаларымен кездескенде, қиып атқанда, сонда оның ішінде жаңағы орамсымдар ішінде электр қозғалтқыш күштері туады. Біз сол бір-біреуіне орама бойынша қосыла береді. Сонымен біз басымен аяғы, жаңағы орамның басымен аяғынан біраз электр қозғалтқышын пайдаланамыз. Сол электр қозғалтқышы кернеуге тең болып, артынан біз оны жеткіземіз керек, бізге керек орнына. Сонымен электр энергия көзді сұлбасын салғанда екі түрмен көрсетуге болады. Ол қандай көз болса да, бұл жаңағы гальваникалық элемент болсын, не электр генератор болсын. Генератор болғанда жаңағы гальваникалық элементтер тек қана тұрақты ток туғызатын болса, жаңағы электр машиналар, ол жаңағы тұрақты ток машиналар бар, сосын айнымалы не синусоидалды ток машиналар бар. Олар олай болса, оны екі түрмен жаңағы айтқандай көрсетуге болады. Идеалды электр қозғалтқыш күш көзі, не идеалды ток көзі. Суретте көрсетілген мінекей. Сол жақта электр қозғалтқыш күш көзі, біз электр қозғалтқыш дейміз оны, ЭКГ. Не мінекей идеалды ток көзі. Идеалды деген сөздері бұның ішінде, бұл жаңағы екі көздің ішінде ешқандай шығыны жоқ деп есептейміз. Бұлай практика алғанда ондай болмайды, бірақ бізге идеалды элементтері жаңағы анализ жеңілдету үшін, сол үшін бізге керек, сонымен біз бұны идеал деп қоямыз. Олай болса, мына элементтердің вольт-амперлік сипаттамасы бар. Вольт-амперлік сипаттамасы деген мінекей, олар ол кернеудің қалай кернеу өзгереді, мысалы ток өзгергенде. Егер токты біраз өсіретін болса, онда мынау жерде кернеу не өзгереді, не мынау сияқты мінекей тұрақты болып шығады. Тұрақты болып шықса, онда мінекей жаңағы идеалды электр қозғалтқышының вольт-амперлік сипаттамасы мінекей бір тұрақ сызықпен көрсетілген. Сонымен бұл қандай ток болса да кернеуі не электрон күші өзгермейді екен. Онда бұл жаңағы электрон күшінің вольт-амперлік сипаттамасы. Егер идеалды ток көзін алсақ, оның вольт-амперлік характеристикасы міне осындай. Ол да мінекей тұрақтықпен көрсетілген, бірақ мінекей мынау қандай мынау жаңағы идеалды токтың арасындағы мынау қысқақташ арасындағы кернеу қалай өзгерсе де, токтың күші өзгермейді екен.
Hani ki tam kendimiz ölçetim olsa toz gözgürmeyi ton kışı jiye kendim jiye gen ben adı toz mene toz mene son bir i udan i u özgürgünde özgürmeyiyken ol çin jiha nalerde u i özgürgünde özgürmeyiyken ol elektrik kolot kışını yege kem. Sonmen biz osu elektr osuna elektr idealdı elektr közlerin paydalanamız. Kupelke. Al sonmen mi ki nav leksiyonun osmen ayaktaldı ya da elementlermen biz bärmen tansı kaldık. Nazarınızda rahmet.